Қайран тауықтар ай, осылар өмірдің осы қысқа болатынын білер ме екен? Сен сөзің бір мейірімшіл болып кетсің ғой. Не, ет жемейтіндердің партиясына кірдің ба? Жоқ, жегенде қандай. Әсіресе мен бұлардың сорпасын ішкенді жақсы көремін. Бұлардың сорпасы өте пайдалы деп естігенмін мен. Сосын бұлардың сорпасын ішсең, мына жүрегің жақсарады дейді. Көздің көру қабілеті дейді. Құлақтың есту қабілеті артады екен. Әсіресе мынау көп ұрысқақ бір адамдар болады ғой, соларға өте пайдалы дейді. Ұрысқақтығы артады ма екен? Жоқ, қайта кемейді екен. Мысалға бір түрлі әйелдер болады ғой мысалға. Немене? Әйелдер адам емес пе? Жоқ, әйелдер адам ғой, әйелдер туралы айтқан жоқпын ғой. Бұл сол бір түрлі әйелдер мысалға. Аптасына екі рет сәрсенбі күні тауық жеп, бейсенбі күні сол тауықтың күйеуін жесе. Астапыралла. Кімнің күйеуін жемек? Жеп отырсың? Тауықтың күйеуін айтып отырмын ғой. Сол аптасына екі рет тауықтың күйеуін. Туу, жеңіс. Өстіп адамның есін шығарып, зәресін шығармай, тауықты тауық, қоразды қораз деп айтпайсың ба, қай қайдағын айтпай? Мейлі, солай ақ болсын. Мен сөйтіп айтайын, бірақ сен жазып ал. Қаз тоқтай тұр. Айта бер. Мысалға, жаңағы бір түрлі әйелдер мен маубас күйеулері. Маубас күйеулері. Аптаның сәрсенбі күні бір тауық жесе, бейсенбі күні сол тауықтың қоразын жесе. Қоразын жесе. Сенбі мен жексенбі күні таңғы сағат 10-нан бастап түске 3-ке дейін өте аз ұрсады екен. Қойшы. Өте аз ұрсады. Міне.